Қазіргі жанармай көлігіміздің түбіне жететін болды. Астаналық жүргізушілер осылай деп шамданып отыр. Соңғы күндері бірнеше темір тұлпар сапасы жанармай салдарынан тұрып қалған. Ал жөндеу жұмыстарына шамамен 150 мың теңге қажет. Ашуға мінген көлік жүргізушілері ұлттық тұтынушылар лигасына арыз жазып, жанармай станцияларын жауапқа тартамыз деп отыр. Тілшіміз Дариға Ташенова мәселенің мән-жайын біліп қайтты. Жүрсе көлік, жүрмесе өлік. Рустам астаналық жанармай бекеттерінің бірінен бензин құйып алғаннан кейін осы сөздің дөп айтылғанына көз жеткізді. Бірер уақыттан кейін жүйрік тұлпары жарамсыз темір терсекке айналды. Ал көлігін тексерткен кезде жағасын ұстады. Оның жанармай сорғышында 300 миллилитр су табылыпты. Бірақ суаралас бензин құйған жанармай бекеті сасатын сыңай танытпайды. Тіпті шығынды өтеуден үзілді-кесілді бас тартып отыр. Көлігімді тексерттім. Мамандар жасаған қорытынды бойынша жанармайдың сапасы төмен екен анықталды. Ішінде су қосылған екен. Мен багымды толтырмағаныма қуаныштымын. Қанша адамға осындай бензин құйылып жатыр. Көлігімді жөндеу үшін 168 мың теңге төледім. Екі фильтр сатып алдым. Дүкенге барсам, жанармай сорғыштары бітіп қалыпты. Ең сорақысы сапасыз бензинге тап болған Рустам жалғыз емес. Жарамсыз жанармай көлігімізді де, өзімізді де шаршатты дейді жүргізушілер. Менің бірнеше танысым айына жанармай сорғы үшін 3-4 рет ауыстырады. Әбден шаршады. Оның бәрі бензиннің нашар болғаннан. Мен өз басым тек ресейлік жанармайды құямын. Өйткені біздің бензиннің сапасы нашарлап кетті. Бұл пікірді техникалық қызмет көрсету бекеттерінің мамандары да қоштап отыр. Тіпті жүргізушілерге жанармай сапасын анықтайтын құрылғы алып жүруді ескертеді. Если вы проедетесь по станциям технического обслуживания, сейчас очень много. Техникалық қызмет көрсету орталықтарына барып қарасаңыз, жанармай сорғыштар жанып кеткен көліктер өте көп. Олардың ішінде ескісі де жаңасы да бар. Мен өз көлігімде де осы бөлшекті 2 рет ауыстырдым. Оның себебі сапасы жанармай. Жанармай суық болуы керек, ал қазіргі отын жылы. Оған неше түрлі қоспалар қойылған, сондықтан арнайы құрылғы сатып алып, әркім жанармай сапасын өзі тексерістен өткізу керек. Өкінішке орай қазақстандықтар мұндайға үйренбеген. Көліктердің фильтрлері бітеліп қалады. Өйткені жанармай таза емес. Әрбір сорғыш кем дегенде 5 мың теңге тұрады. Қымбаттарының бағасы 50 мың теңгеге жетеді. Ал Рустам болса, көлігінің ақауына жанармайдың сапасыздығы себеп екенін дәлелдейтін құжат алды. Бірақ бекеттегілер бет бақтырмағандықтан көлігін өз қалтасынан жөндеуге мәжбүр болды. Алайда түбіне станса қожайын жауапқа тартпай қоймаймын деп бекініп отыр. Дариға Ташенова, Жандос Битабаров, Ерлан Орызбаев, Астана.